Кеңестік жүйенің қазаққа жасаған қысастығы ұлтты жоюға бағытталған геноцид. Саяси қуғын сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алуға жиналғандар зұлмат жылдардың тауқыметін осылай бедерледі. Алайда тарихшы мамандар қазақты қынада айғырған қызыл террорға саяси баға беруге қазіргі билік солқылдақтық танытатынын айтады. Сондай-ақ олар саяси қуғын сүргін және ашаршылық қасіретін бір-бірімен қабаттастырмай ұлттық аза тұту күнін жариялау тиіс дейді. Халқының сайда сүйегі шашылып, қаймақтары оққа байланған қазақ таласының сол кездегі азалы күйі келесі бейне материалымызда. Азалы әуеннің ырғағымен мүлгіген жаңалық ауылы талай қасіретті ішіне бүгіп жатыр. Бір анығы, мұнда репрессия жылдарында НКВД жендеттерінің қолынан ажал құшқан 4000-нан астам адам оңды-солды көмілген, бірақ саяси қуғын сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күнінде маңайы абыр-сабырға айналатын мемориалдық кешен қалған уақытта иесіз қалғандай күй кешетін. Биыл сол олқылықтың орны толып, жанынан музей құрылысы басталыпты. Эргес көтеріліп қалды, бейл күзде аманды қосы ашылады деп отырмыз. Сонда репрессия тарихы, саяси тарих, одан кейін ашаршылық құрбандарына, соң бәрі сол жерде қозғалады деп есептеп отырмыз. Бұл музей соншалықты негізінен республикалық көлемдегі барлық трагедиялы жағдайды көрсетеді, әрі Алматы облысына көбірек орын береді. Қаралы күнде алматылықтарда ашаршылық құрбандарына арналған ескерткішке келіп гүл шоқтарын қойды. Алаш арыстарының суретін ұстаған жастар зұлмат жылдардағы естелікке үнсіз құлақ түрді. Ал Ақтөбеде саяси қуғын сүргін және ашаршылық құрбандарына арналған ескерткіш ашылды. Бұған дейін қаладан 15 шақырым жердегі Түйетөбеге жиналып жүрген ақтөбеліктер бұл күнді көптен бері күткен болатын. Алайда большевиктердің қазаққа деген қысастығы шектен шыққан еді. Өткен ғасырдың 20-шы және 30-шы жылдары қолдан ұйымдастырылған аштықтан 4 миллионнан астам қазақ қырылып, сүйегі сай-салада шашылып қалды. Репрессия жылдарында 25 мыңға жуық боздақ сұраусыз оққа байланды. Ал зобалаң жылдарды геноцидке теңеген саясаттанушы Айдос Сарым оған билік тарапынан саяси баға берілуі тиіс дейді. Бірақ билік бұл мәселені егер қозғайтын болсақ, онда ресеймен ара-қатынас бұзылады. Еліміздің ішінде азды көпті жаңағы өзге ұлт өкілдері реніш білдіруі керек дегеннен туындаған жаңағы қорқыныш үрейі бар. Бірақ менің ойымша дұрыс түсіндіретін болсақ, бұл аштықта мысалы үшін ресейде де аз адам өлген жоқ. Бүгінгі күн ресми түрде аталатыны жаңағы ашаршылыққа ұшырағандарды еске алу күні дейді да. Бүгін еске алу күні емес, бүгін ұлттық аза тұту күні болу керек та. Ең қиыны, кеңестік жүйе халықты аштан қатырып, арыстарды атып қана қоймай, артынан ерген ұрпағын тоз-тозын шығарып, қаңғытып жіберді. Ал сол зұлматтан аман қалған Ілияс Жансүгіровтің ұлы қазір 90-ға таяған Саяттың әкеге деген сағынышы бүтін бір ұлттың мұң зарында естіледі. Ахау әкем, ахау шешем, рахмет айтамын сендерге. Бақыт сыйлап, өлім сайрап. Мақсат Мәлік, Жаңалық Ахаш, Саят Сабдалы, Талап Балтабек, КТК.